Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей басты тақырып және Мейрамгүл Мәдәлі. Бүгін елімізде білім беру гранттарын тағайындау конкурсына қатысу үшін құжаттарды қабылдау басталды. 25 шілдеге дейін жалғасатын қабылдау электрондық форматта жүзеге асырылады. Барлық жоғарғы оқу орындарында виртуалдық қабылдау комиссиялары бүгін жұмысын бастап кетті. Бұл салада биыл жаңалық көп болып отыр. Білім беру гранттарының саны 5000-ға артса, биыл алғаш рет халықтың әлеуметтік осал топтарына арнайы квоталар бөлінген. Аталған гранттар қандай критерийлер бойынша бөлінеді? Нарықта сұранысқа ие мамандықтардың үлесі қандай? Қандай мамандықтарға басымдық беріліп отыр? Бұл сұрақтарға білім және ғылым вице-министрі Қуаныш Ерғалиев мырза жауап беретін болады. Қайырлы кеш деймін, Қуаныш мырза. Жаңағын айтып жатырмыз, бүгіннен бастап мынау білім беру гранттар конкурсына құжат қабылдау басталды деп, биылғы жылдың негізгі ерекшелігі ол құжат қабылдау электронды түрде жүргізіліп отыр, иә. Алғашқы нәтижелер бар ма? Қалай қабылданып жатыр? Осы жайында мәлімет бере кетсеңіз. Рахмет. Шынымен өте өзекті тақырып. Биыл ұлттық бірыңғай тестілеу бірінші форматы айтылғанда электронды форматта өтті. Және көптеген ерекшеліктер бар. Осы тестілеуге 145 мыңнан астам бала тапсырды және өтті. Ең үлкен, ең басты ерекшелігі бұл әр бала екі рет тестін өте алады деген мүмкіншілік беріліп жатыр. Және осы нәтижесінде балалар ең жоғары балы бар болған нәтижені жалпы конкурсқа қатысу үшін тапсыра алады. Бұл өте маңызды. Сонымен қатар электронды форматта болған кезде бала бір камера, жаңағы бір адам, бір компьютер қағидаты бойынша мысалы отырып өз ғана тапсыра алады. Сол кезде біз жаңа академиялық адалдық дегенде сондай бір принцип бойынша жаңа жұмыс істей аламыз. Яғни шынымен бұл бала сол адам екендігін жаңа көшірмейтінін көре аламыз. Бұл ұлттық бірыңғай тестілеу туралы айтып отырсыз, иә, қазір. Иә, ұлттық бірыңғай тестілеу шілденің 30-ына дейін жалғасты, сонымен бітті. Одан кейін бүгін біз осы мемлекеттік білім беру грант тағайындау конкурсына құжат жинауды бастадық. Бүгіннен бастап 25-ге дейін жалғасады. Барлығы электронды түрде болып жатыр. ЕГОВ электронды мемлекеттік портал арқылы жүргізіліп жатыр. Бүгінде жалпы жүйе істеп жатыр. Кейбір техника қалдықтар күн бойы болды. И жаңағына әріптестерден сұраған кезде 13 адам құжаттар тапсырды. 13 мың? 13 мың адам құжаттар тапсырды деп айтуға болады. Жалпы ЕГОВ арқылы, иә, қазіргі күні қанша құжат тапсырылады деп күтіліп жатыр? Мұндай бір мәліметтер бар ма? Бар. Әрине, енді жаңағыда айтылғанда 145 мың бала тапсырды. Ұлттық бірыңғай тестілеу. Жыл сайын 80-90 мың бала жаңағы конкурсқа тапсырады. Биыл да сондай күтіліп жатыр. 80-90 мыңға жуық талапкер өз құжаттарын тапсыратын болады. Сондықтан асығыс жоқ. Негізі 25-ке дейін уақыт бар. Асықпай құжаттарыңызды бәрін түгендеп тапсырсаңыздар болады. Оның үстіне жүйеге күш түсірмей, бір күнде бәріңіз, бірінші күн екенде бәріңіз бірге тапсырмай дейсіз ғой. Енді осы тұста сұрай кеткім келіп отыр, Қуаныш мырза. Жаңа өзіңіз айттыңыз, ұлттық бірыңғай тестілеудің екі рет тапсырды балалар, соның нәтижесі әртүрлі болуы мүмкін. Енді балалар бір ғана сертификатты бірнеше жоғарғы оқу орнына осы ЕГОВ жүйесі арқылы тапсыра ала ма, әлде әртүрлі сертификатты әртүрлі жоғарғы оқу орнына тапсыра беруге бола ма? Жүйе былай істейді ғой. Жалпы бізде жүйенің ішінде екі нәтиже болады. Бірақ құжаттар тапсырған кезде ЕГОВ арқылы екеуінен біреуін таңдайды. Яғни бұл жерде екеуін жан жаққа тапсыра алмайды, тек біреуін ғана таңдайды құжат тапсырған кезде. Одан кейін төрт жоғары оқу орнын таңдайды. Иә. Төрт мамандық таңдайды.
Сөйтіп бірет қана жаңағы ЕГОВ жүйе арқылы тапсыра алады. Сұнықты, яғни бұл жүйенің ішінде қазірдің өзінде қаралып қойған дүние, иә? Әрине, әрине. Жақсы, енді бұл білім беру гранттар бойынша алғаш рет халықтың әлеуметтік осал топтарына арнайы гранттар бөлініп отыр екен. Бізде арнайы дайындалған графика бар, берсеңіздер болады. Мәселен, кәмелетке толмаған және одан көп бала, 4 және одан көп бала тәрбиелеп отырған отбасылардың балалары үшін гранттардың жалпы санының 5%, иә? Ал енді кемінде 3 жыл толық емес отбасы мәртебесі бар отбасылардан шыққан балаларға 1% көлемінде бөлініп отыр екен. Және 1-2 топтағы мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған отбасылардан шыққан түлектерге шамамен 1% көлемінде осындай квоталар бөлініп отыр, иә? Бұл пайыздық көрсеткіштер қандай негізде жасалды? Осы жөнде ақпарат бере кетсеңіз. Бұл қалай есептеледі жалпы? Бұл жүйе өзі есептей ме? Әлде міндетті түрде жаңағы осындай көрсеткіштер бар азаматтар қандай да бір қосымша құжат енгізу қажет пе осы жүйеге? Сұрағыңыз үшін рахмет. Бұл бірінші рет жасалып жатыр. Иә. Жалпы мемлекетімізде үкіметтің сондай бір көппалы жанұялар қолдау мақсатында жалпы осы әлеуметтік осал топтарына қолдау мақсатында бөлініп жатыр. Енді пайызбен деген кезде, мысалы 5% бұл 3 мыңға жақын адам деген сөз. Мысалы 1% дегенде бұл 556 адам балаға түседі. Енді арнайы бір бұл әрине бұл статистикалық данныйларға жүйеленген. Бірақ көреміз енді бұл жыл сайын артылады деп үміттенеміз. Бірақ бірінші рет болғаннан кейін бұл шарт түрде былай берілді деп айтуға болады. Иә. Бірақ бұл жүйенің ішінде көрсетілген, иә? Демек, қосымша құжаттар өткізудің қажеттілігі бар ма, әлде? Әрине, олар осы жаңағы топқа сәйкес келетіні дәл ретінде керекті тиісті құжаттар тапсыруға тиісті, әрине. Мен жүйе былай істейді ғой, мысалы, ЕГОВ-ға тапсырған кезде сол жерде жаңағы тиісті құжатты қосады олар. Одан кейін бұл жіберген кезде бұл құжаттар университетке барады. Университеттің ішінде отырған техникалық жаңағы хатшылар соны тексереді. Егер керекті тиісті құжат бар болса, оны ары қарай жүйеге жібереді. Егер тиісті құжат болмаған жағдайда, оны қайтарады студентке, абитуриентке жаңағы талапкерге. Сол кезде, яғни, тиісті кісілер ғана өте алады деп айтуға болады. Түсінікті. Енді тағы бір мәселе ол этникалық диаспора өкілдеріне де, я биылғы жылдың жаңалығы бұл арнайы гранттар бөлініп отыр екен, иә. Жалпы шетелдік азаматтығы бар және республикамыздан тыс жерде тұратын этникалық қазақстандықтардың, яғни қандастарымыздың, қазақтардың жоғарғы оқу орындарында қазіргі күні оқу үлесі қанша? Және жалпы осындай қандастарымыздың біздің елімізде бір жоғарғы оқу орындарында білім алуға деген қызығушылығы, ынтасы қаншалықты? Мәселен, мен білуімше, сіз осы қызметке келгеніңізге аз ғана уақыт болды, иә, 2-3 аптаның көлемінде ғана. Бірақ дегенмен сіз осы уақытқа дейін жастармен жұмыс істедіңіз, иә, Сүлеймен Демирел атындағы университетті басқардыңыз. Сол кездегі тәжірибеңізден білет шығарсыз деп ойлаймын. Қаншалықты осы расында қандастарымыздың біздің отанымызда білім алуға деген қызығушылығы? Енді бұл квота соңғы 3 жыл бойы беріліп жатыр. Жыл сайын 4% көлемінде. 4% дегенде 4-5 мың адам алатындай квота беріліп жатыр. Қазіргі таңда білімше 3 мыңға жуық қазақ азаматы болмаған, бірақ ұлты қазақ болған студенттеріміз оқып жатыр. Биылда 2144 квота берілген. Биылдан бастап та бұл талапкерлер Қазақстан азаматтары сияқты ұлттық бірыңғай тестін тапсырады онлайн режимде. Биыл мысалғы 1144 адам тапсырды, соның 900-ге жуық адам өтті тестте. Бұл жаңа қандастарымыз, иә? Иә, қандастарымыз. Олар сол өздерінің елінде отырып тапсырып отыр ғой, демек? Иә, әрине, әрине. Тамаша. Енді берілген мақсаты әрине бұл мысалғы шетелде жүрген бауырларымызды, қандастарымызды қолдау мақсатында. Олар келіп мына жерге мысалы кейін еліміздің экономиканың жалпы
мәдениетіміздің дамуына үлес қосады деген ниетпен, үмітпен беріп жатыр ғой енді. Яғни демек бұл қандастарымызды отанға тарту мақсатын көздеп отырған шара ғой, сондай шаралардың бірі деп айтсақ болады, иә? Иә, лайым солай болсын. Енді тағы бір графикамыз бар, арнайы дайындалған, берсеңіздер болады. 2021-22 оқу жылында жалпы бакалавриатқа түсу үшін 56561 грант бөлініп отыр екен. Бізді көріп отырған түлектердің ата-аналарының құлағына алтын сырға қарап алсаңыздар болады. Президенттің тапсырмасы бойынша гранттардың саны биылғы жылы 5000 грантқа арттырылып отыр екен. Оның ішінде әрине бірнеше салаларға басымдық берілген. Ол жайында өзіңіз айта кеткеніңіз дұрыс болар. Ол негізінен қай салалар? Қазір 13000-ға жуық түлек тапсырып үлгерді дедік, бірақ дегенмен күтіліп отырған 90000-ның қалған енді 70000-ға жуық, 70000-нан көп азаматтар әлі тапсырып үлгерген жоқ. Сондықтан мамандық таңдауда қателеспеу керек. Қандай мамандықтарға басымдық беріліп отыр? Биыл өзіңіз айтқаныңыздай, ел президентінің тапсырмасы бойынша гранттар саны 5000-ға артты. Қазіргі таңда 56000 болып тұр. Енді басым бағыттар бұл жалпы экономиканың дамуына және өзекті жалпы бағыттардың дамуына байланысты болғандықтан ең көп грант инженерлік, өңдеу және құрылыс салалары бойынша беріліп жатыр. Бұл 18000-ға жуық грант. Ал екінші үлкен, жалпы үлкен бағыт бұл педагогикалық ғылымдар бойынша. Өзіңіз білесіз, президентіміз жалпы педагогика саланың дамуына үлкен жалпы назар аударып жатыр, көңіл бөліп жатыр. Сондықтан да педагогтардың санын арттыру және сапаларын арттыру мақсатында сондай 11000-ға жақын грант беріп жатыр. Енді әрине келесі үлкен бір бағыт бұл ақпараттық коммуникациялық технологиялар бағыты бойынша, оған да 9000-ға жуық грант беріп жатыр. Түсінікті. Яғни осы жерде айта кету керек, мысалы осы уақытқа дейін мынандай бір елімізде қалыптасқан бір проблема, ол сіздердің, яғни білім министрлігінің тарапынан грант бөлінеді. Көп гранттар кейде, мысалы ауыл шаруашылығы саласына бөлінген гранттардың көбісіне түлектер бармай қалады екен. Сол себепті ол гранттар пайдаланылмай қалады. Иә, артығымен қалып қойып жатқан жағдайлар бар. Бұдан бөлек көп азаматтар мысалы бітіріп алады да бір мамандық бойынша, бірақ сол мамандық бойынша жұмыс таба алмай басқа жұмыстарда қызмет етіп жүреді. Иә, осы мәселелер ескерілді ма осы грантты бөлетін кезде, жалпы қалыптастыратын кезде грантты? Бұл мәселе ескеріліп жатыр, бірақ дегенмен бұл балалардың мамандық бойынша бітіріп басқа салаға кетуінің себебі негізі орта мектептен басталады деп ойлаймын. Бұл профориентация деген мәселенің аз болуындан. Өйткені жалпы мен ректор болған кезде байқағаным, балалардың бір салаға келуінің себебі немесе бір жаңағы бағдарламаға оқуға келуінің себебі ең үлкен үлесі әсері ата-анадан болады екен. Сондықтан кейде балалар келіп жаңағы бітіріп тек ата-ана үшін бітіріп кеткендер де біраз бар екен. Ата-ананың қалауы бойынша, яғни талап бойынша. Сондықтан бұл жерде біз әрине осы профориентация дегеніміз жұмыстарды кеңейтіп балаларға шынымен маңызды экономика үшін, еліміз үшін жалпы заманауи жаңағы трендтерді түсіндіріп осы бағыттар шынымен маңызды, жаңа айтқанымыз ақпараттық коммуникациялық бағыттар, жаңа компьютер, мысалы программирование сияқты да, ИКТ. Одан кейін педагог мұғалімнің маңыздылығын түсіндірген кезде балалар әрине жаңағы осы біз бөлген гранттарға баруға ынталы болады дейсіз ғой. Әрине. Енді бұл жерде бір мәселені айту керек, мысалы жаңа айтып өттім, ауыл шаруашылығы саласына бармайды, иә? Себебі ауыл шаруашылығы саласында қызмет ететін кәсіпорындар аз. Бірінші себеп, екінші себеп ол жердің айлығы аз деген түсінік қалыптасқан бізде. Осыған байланысты сияқты. Ал енді педагогика саласына соңғы уақытта жаңа білім министрлігінің тарапынан да көп көңіл бөлініп жатыр, министрліктің тарапынан айлық жалақылары өсіп жатыр деген сияқты, педагогтардың. Сол себепті расында осы салаға биылғы бөлінген гранттың барлығына баруы мүмкін. Біз солай деп сенеміз енді, иә? Негізінен еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінен сіздер бәрібір статистика алып отырасыздар, иә? Қай саладағы мамандықтар қажет, соған сай бөлінетін сияқты, иә, гранттардың саны.
Жақсы, тағы бір сауал бар. Ол бил пандемияға қатысты жаңа айттық, құжаттар ақпараттық жүйе арқылы алынып жатыр деп. Дәл осы ақпараттық жүйе бойынша тағы да айтып өтейік, 25 шілдеге дейін құжат қабылдау жалғасады. Енді кейде, мысалы, талапкерлердің арасында бір орынға талас, бірнеше бала түсіп жатады, таласып жатады. Бір мамандыққа тапсырған балалардың, мысалы, 2 немесе 3 баланың балдық жинаған балдары теңдей жағдай болып қалған болса, онда қандай да бір басымдық артықшылықтар қалай белгіленеді, кімдерге беріледі? Жақсы, өте жақсы сұрақ. Бұл мәселе әрине қазіргі таңдағы тиісті заңнамен реттелген. Қазақстан Республикасының үкіметінің 2008 жылғы 23 қаңтардағы 28 қаулысымен реттелген бұл. Енді балдар бірдей болған кезде мынандай кезекпен беріледі екен. Бірінші алтын белгі марапатталған балдар, ең бірінші кезекте солар болады. Басымдық соларға беріледі, алтын белгі алған балдар. Одан кейін екінші кезекте жалпы елбасы сияқты медальді алған балаларымыз. Енді бұл медальді алған балалар жалпы патриоттық танытқаны, және белсенді азаматтық ұстамы көрсеткен, және сол үшін марапатталған балалар ғой енді. Екінші колледжді бітірген, және бір жыл жұмыс өтілі бар болған азаматтарымыз, балаларымыз. Төртінші кезекте осы халықаралық олимпиадаларда, конкурстарға қатысқан, сондай пәндік олимпиадалар болсын, спорттық әртүрлі конкурстар болсын, соревнованиялар қатысқан балалар. И бесінші кезекте бұл біздің әлеуметтік осал топта кіретін азаматтарымыз, жетім балалар болсын, мүгедек балалар болсын, сондай категория кірген балалар. Бірақ араларында кейде бәріне сәйкес келеді, сол кезде дипломның, аттестаттың орта балына қарайды. Егер бәрі бірдей болса, 5 категория бойынша. И сол кезде жаңағы соңғы шешім бұл дипломның, аттестатының ортақ балына қарап, жоғары бал болғаны сол кезде. Бұны жүйе анықтай ма, әлде арнайы құрылған комиссия анықтай ма? Бұны жүйе анықтайды. Жүйе анықтайды. Бұл қазірдің өзінде жүйеге енгізіліп қойған осы талап шарттар, яғни осының негізінде компьютер анықтайды, байша айтқан кезде, иә? Егофта документ құжаттарды толтырған кезде, сол кезде анықтайды ол. Алтын белгі алдым, жаңағы елбасы медалім бар деген категориялар анықтайды. Бірақ әрине ең сондай бір соңғы кезде де керекті тиісті кісілер отырады. Егер ондай бір анықталмаған немесе түсініксіз болған жағдайды, әрине оны біздің әріптестеріміз тексеріп отырады. Түсінікті. Қуаныш мырза, енді ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысы бойынша шекті балдың көрсеткішін көрсетіп отырмыз. Бізді көріп отырған көрермендерге мүмкіндігінше пайдалы ақпарат беруге тырысып жатырмыз деп ойлаймын. Айтып өтейін, ұлттық жоғарғы оқу орындарына түсу балы кемінде 65 балл болу керек. Педагогикалық ғылымдарға түсу үшін кемінде 75 балл болу керек. Денсаулық сақтау саласы үшін кемінде 70 балл. Ауыл шаруашылығы және биоресурстар ветеринария кемінде 60 балл болу керек. Басқа да жоғарғы оқу орындарына кемінде 50 балл болу тиіс, және ұлттық бірыңғай тестілеудің әрбір пәні және шығармашылық емтихандар үшін кемінде 5 балл болу тиіс екен. Енді тағы да бір маңызды сауал ол серпін бағдарламасына қатысты. Былтырғы жылы пандемияға байланысты осы серпін бағдарламасына түскен көптеген студенттер оқи алмай қалған көрінеді, өйткені солтүстік өңірлерге барып оқу керек деген сияқты. Биылғы жоспар қандай, серпін бағдарламасы бойынша қандай да бір өзгерістер бар ма, қалай оқимыз биыл? Жалпы бұл бағдарлама 2014 жылдан бастап жүзеге асырылып жатыр. Енді басты мақсаты әрине жаңағы жұмыс күші тапшы болған өнерлерге жаңағы жастарды тарту, сондай мамандар жетілдіру мақсатымен жасалып жатыр. Бұл өнерлер көбінесе солтүстік өнерлері. Солтүстік Қазақстан облысы болсын, Қостанай, Павлодар, Шығыс Қазақстан облысы, Қарағанды облысы, Ақмола облысындарында. Биыл да біз 5156 грант бөліп жатырмыз. Бұл балалар квота бойынша. Ең үлкен артықшылығы әрине бұл квота болады. Квота болғаннан кейін грант алуға қайда-қайда жеңілдірек болады әрине. Және ол балалар мысалы өз сол өнерлері барған кезде сол жақта да жергілікті жаңағы
тиісті органдарда соларға жұмыс қамтамасыз ету, жаңа көмектесе жұмыспен, одан кейін басқа да әлеуметтік қолдау көрсетеді деген нәрсенің жаңа үміт бар. Иә. Мен білуімше тіпті көбінің жаңағы ауылына барып келу түлектердің, иә, шәкірттердің жаңа ауылына барып келу шығындарын да көтеріп жатады екен. Сол себепті бұл жоғарғы оқу орындарына балы жетпей қалған студенттер көбінде тапсырады, менің байқауымша, иә, серпін бағдарламасына. Қандай да бір шектік бал бар ма осы серпінге қатысты? Әлде бұл барлығына жалпыға бірдей ортақ бал бойынша қабылдана ма? Барлықтарына бірдей болады. Жалпы қазіргі таңда 20 мыңға жуық бал оқып жатыр. Серпін бағдарламасы бойынша қазірдің өзінде. Сөйтті айта кетейік, мәңгілік ел жастары индустрияға жоба шеңберінде бөлінген гранттар саны, біле жүріңіздер, педагогика ғылымдар үшін 1653 грант бөлініп отыр. Ақпараттық бұл серпін бағдарламасы, соның негізінде басым бөлігінде ақпараттық коммуникациялық технологиялар, олар 1300 грант бөлініп отыр шамамен, және инженерлік өңдеу құрылыс салалары бойынша 1873 грант, және ауыл шаруашылығы мен биоресурстар мамандығына 330 грант бөлініп отыр екен. Байқағанымыз расында, бұрынғы біз айта беретін экономика, бизнес, заңгер сияқты мамандықтар тізімнен алынып тасталған сияқты, иә, көбінде басымдық ол ақпараттық технологияларға беріліп жатыр. Енді дегенмен, Қуаныш Мырза, мынандай жағдайлар болады. Кейбір балалардың мысалы құжаттарын тапсырды, бірақ кейбір құжаттар дұрыс болмай қалуы мүмкін, иә, дұрыс жүктелмей қалуы мүмкін жүйеге деген сияқты. Апелляцияға беру мүмкіндігі бола ма? Енді бұл жерде қайта қарау дегенмен бұл жүйе былай, жаңа айтылғандай, талапкерлеріміз ЕГОВ арқылы құжаттарын тапсыран кезде бұл құжаттар университеттердің қабылдау комиссияларына кетеді. Сол жердегі отырған техникалық хатшылар сол құжаттарын толығын тексереді. Толықтығын тексереді. Яғни керекті құжаттардың барлығы бар ма, жоқ па. И сол кезде барлығы толық болса, қабылдайды. Толық болмаса, қайтарады. Сондықтан бұл жерде апелляция деген үдерістің қажеті жоқ. Өйткені жаңағы толық болмаған кезде балаға жаңағы ЕГОВ арқылы құжаттардың толық емес екендігін жаңағы хабарландыру алады. Және екінші рет тапсыруға мүмкіндігі бола ма? Мысалы, бір рет тапсырды, құжаттар толық емес. Енді екінші рет соны толықтырып тапсыруға болады ғой. Тапсыру керек, иә? Сөйтті, нәтижені қашан күтеміз? Соңғы сауал. Енді қазір бір 25-ні дейін құжаттарды жинаймыз. Одан кейін оларды үндейміз. И сонымен қатар, деді шілденің... Соңында, келес айдың басында, тамыздың басында жауаптарды бәрін... жариялаймыз ғой. Түсінікті. Біз асыға күтеміз. Бізді көріп отырған көрермендеріміз үшін айта кетейік. Егер де сіздердің құжаттарыңыз толық болмай қалған, немесе ЕГОВ порталына қатысты осы құжаттар тапсыру барысында қандай да бір сауалдарыңыз болса, онда техникалық қолдауға хабарласуға болады. Бұл порталдың техникалық қолдауы және білім және ғылым министрлігінің сайтында көрсетілген телефондар арқылы осы техникалық қолдауға хабарласып білуге болады. Көп рахмет, Қуаныш Мырза, өзіңізге алтын уақытыңызды бөліп, маңызды және пайдалы деген ақпаратпен бөліскеніңіз үшін өзіңізге алғыс айтқым келеді. Рахмет сізге де. Көп рахмет. Ал ардақты ағайын, біз өздеріңізге сәттілік тілейміз. Бала атқа шапса, үйде отырып тақымын қысып отыратын халықпыз ғой. Сондықтан барлығымызға сәттілік жолдас болсын. Жақсылық болсын, солай дейік және солай боларына сенейік.